Баршаңызға қайырлы күн. Сіздермен байланыста Абай атындағы мамандандырылған мектеп-интернатының мектеп парламенті. Өз ісінің шебері атты челленджде мектеп ұстаздарының сұхбатын қабыл алыңыздар. Сұрағыңызға рахмет. Жалпы мұғалім болу бұл жауапкершілікпен үлкен ерлікті талап ететін қасиетті мамандық деп ойлаймын. Мұғалім тек қана білім беріп қана қоймай, ол әрбір шәкірттің жүрегіне жол табуға тырысады. Яғни олардың үлкен тұлға болып қалыптасуына көмектеседі. Шәкірттің жетістігі бұл ұстаздың жемісі деп ойлаймын. Кез келген ұстаз білімді болса, онда сол мектепте оқитын балалар да білімді көбірек алатын болады. Сондықтан да әрбір мектеп үшін білімді мұғалім жан-жақты методикадан хабардар, білімді жан-жақты мұғалім ғана мектепке керек деп ойлаймын. Жалпы баламен жұмыс істеуде ең басты ұстаным мұғалім үшін ол балаға деген жүрек жылуы, яғни баланы жақсы көру керек. Жалпы мектепте баланы жақсы көрмейтін, баламен тең қарым-қатынаста жұмыс жасамайтын адам жұмыс жасамауы керек деп есептеймін негізі. Және субъект қарым-қатынасымен баламен тең дәрежеде достық қарым-қатынаста жұмыс жасау керек. Сонда ғана қазір белгілі бір жетістіктерге, мақсатқа қол жеткізесің. Және өз ісіне деген адалдық және жауапкершілік. Осы ұстанымдар болған жағдайда барлығы жақсы болып жетістікке жетеді. Тәуелсіз ұрпақтың болашағын тәрбиелеуде ұстаздың рөлі өте ерекше. Себебі ұстазға қарап бой түзейтін оқушылар, шәкірттері бар. Яғни ұстазы жақсының ұстамы жақсы деген сөз бар ғой. Сондықтан да ұстаздың сөйлеген сөзі, киген киімі, мәдениеті барлығына оқушыға әсер етеді. Әсіресе төменгі сыныптың оқушылары өздерінің ұстаздарына еліктегіш келеді. Сондықтан да ұстаз баланы тәрбиелеуде ең басты тұлға деп айтсам болады. Сондықтан ұстаз бала үшін кумир болу керек.